Жыл басынан бері Алматыда ішкі істер органының 14 қызметкерінің үстінен қылмыстық іс қозғалған. Олар пара алу үстінде қолға түскен. Мұны жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері мәлімдеді. Жалпы елімізде ішкі істер органы пара алу бойынша көш бастап тұр. Соңғы 3 айда тәртіптік комиссия 11 жиын өткізіп, нәтижесінде 23 құқық қорғау қызметкері тәртіптік жазаға тартылған. Жемқорлықты алдын алу мақсатында біз көбінесе семинар тренингтерді өткіземіз. Полиция қызметкерлерін үйрете алмайды. Барлығымыз жұмылдырылып отырып, тыңдаушылар мен көрермендер қатарына жайғаса кетеміз. Ал бұндай тренингтерді өткізуге ұлттық бюро, сонан соң қоғамдық ұйымдардың Нұр Отан партиясының өкілдерін шақырамыз. Шет жақтағы мамандардың пікірін ойын тыңдау, бұл яғни халықтың ойын тыңдау деген сөз. Бүгінде Алматыда қала тыныштығын 6000 полиция қызметкері бақылайды. Бұл еліміз бойынша ең жоғары көрсеткіш. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі қалалық тәртіп сақшыларының басын қосып үлкен жиын өткізді. Ұлттық бюроның атынан, тарапынан, тергеушілердің атынан шыққан ұсыныстарды тиісті органдар қарап, бана шара қолданып дегенде, тәртіпшілік жауапкершілікке шара қолданып өздерінің қызметкерлеріне, сондай жалпы формально бұл айтқанда жауап беретін еді бұрын. Біз енді осы биылғы жылдан бастап форматты өзгеріп жатырмыз. Бұл жерде мағына ұжым білу керек.